қателік қызғаныштан үшінші бөлім, болған оқиға. Опер жігіттер өз жұмыстарын бастап кетті аулаға біраз ауыл адамдары жиналып қалып еді бәрінен ауланы босатуларын өтініп қылмыскерден Алдымен Алды мәйітті жаралаған қауыңды қайда тұқтың, бізге көрсеттеді. Жігіт көп ойланбастан қақпа тұсындағы діңгектің түбінен шақты көрсетті пышақ діңгек түбінде тігінен тік қадалып сабымен қоса жерге толық көміліпті Қарапайым Қалай, қай жерден басталғанын рет ретімен деді. менің ашуым басылмай не істеп жүргенімді түсінбедім деді неге шуландың? Тойда жас сұлу қызға көзім түсті бірақ қыздың көзі менің құда балама байқадым мен қыз маған ұнап тұр сен жоламай ақ қой деп ескерткем ол басын изеп келіскен мен қызды биге шақырғанымда қыз мен мен бейлемей, мен мен оған, үйге бар сен үшін той бітті е ол ол тойда ұзақ уақыт болды қыздармен биледі көңіл көтерді менің ашуыма әбден тиді мен той аяқталмай үйге келдім ас бөлмеден пышақты не үшін алғанымды білмеймін деп ойладым ба білмеймін ол ана жолмен тойдан жалғыз қайтты мен осында тосып отырдым жақындағанда алдынан шықтым сол кезде "Сен не ренжіп қалдың ба ол бір қонақ қыз ғой деді. бүгін қонақ қыз ертең менің қалыңдығым болады дедім. Охо, сені -сенімдісің бе?" деп қалғанда, ашу мен пықты сып алғанымды білмей қалдым мен қайта суырып алғанда ол жарақат болған жерін үнсіз ұстап зерлеп отыра қалды мен тез оны қолтықтап жолдан өткізіп сайға апардым неге сайға апардың үйге кіргізбеймін ғой әйтеуір сайға апардым сол уақытта неге барғанымды білмеймін ол жүре алмай құлап қалды мен нестерімді білмей оны сол жерге қалдырып қақпалдына қайтып келдім пышақты осы жерге жасырып не білмей әрі бері көп жүрдім жедел жәрдем шақырмақшы да болдым үйге кіріп жата қалмақшы да болдым түсінбедім қорықтым қайта сайға оның қасына барсам ол суып кетіпті үй жаққа қайта келдім ойымды жинақтай алмай тағы сенделдім көрші бала тойдан келе жатыр екен ол мас еді мен одан күрек сұрадым. Неге көршіден алдың күректі себебі менің күрегімнің сабы қалған сол есіме түсті Көрші ешқандай сұрақ қоймастан күрегін бере салды мен сайға барып оны көмдім барынша терең қазғандай болдым деп бәрін жүріп көрсетіп нақты айтып берді айғақ толық дәлелденіп іс сотқа берілді сот болған кезде жігіт жеңгесінен құда жатынан егіліп жылап кешірім сұрапты. ісіне қатты өкінетінін айтыпты бірақ қатал жаза кесіліп ұзақ жылға жылғабас бостандығынан айырылып кетті. Бұл менің алғашқы араласып ашылған ісім еді уақыт сол жігіт көз алдымнан кетпей қойды Егер де терен қазылып көмілген болса сол құда бала үштүгейлі жоғалған адамдар қатарына қосылып жоқ болар еді біз екіайтаб алмай жүрдік қой табылмай қалса бұл қаншердің өмірі не болар еді ол тіпті алғаш кездерде өзін солай ұстады періште болды сонда ол адам өлтіріп оны көміп тастап бұл қетпей, сол жігіттің әпкесінің пісірген асын жеп әке шешесінен алмай бедірейіп қарап жүре берді адам қаншалықты қанпезер болу керек ол деген нағыз қаншер ғой ол сонда қалай ұқтап жүрді екен өлік табылып іс қозғалды мықты тергеушінің шеберлігінің арқасында ол тез ұсталды ал өлік табылмаса не болар еді ол еркіндікте жүріп тағы бір қылмыс жасар еді сол сайды ешкім барып қазбас еді ғой жаңбыр жауып сел жүріп бұрпылдап бос жатқан топырақ сумен ағып кетіп үстінен қой өтіп өлік ашылды бұл дегеніміз біз осысты ашып сол жігітті жазалауымыз керек болып тұрған шығар деген ой тұрды бұл менің алғашқы көрген қылмысты ісім одан кейін мен өзім қылмысты іздеу бөліміне ауысып талай істерді аштық талай сұмдық оқиғалардың куәсі болдым бірақ осы іс менің мәңгі жадымда қалып қойды болар болмас танымайтын бір қыз үшін жап жас бозбала адам өмірін оп оңай қия салған сұмдық адамда осы бір жауыздық қайдан пайда болды екен. бұл досымыз нақысбеков қанаттың бір естелігі еңбек жолында талай істі шешіп талай қызмет жасаған азамат алдағы уақытта реті келсе әлі талай еңбектермен танысасыздар